Тарих парақтары 80 жылдан тұратын Шортан дауданы сонау 1939 жылы құрылған. Өз тарихын мақтан тұтатын шортандылықтар тәуелсіздік алғаннан кейін жалпы республиканы ғана емес, соның ішінде әр облыс пен ауданның жаңа кезеңдері басталды. Елдің жастарда осы жаңа қоғам құруда жан жақты атсалысып келеді, дейді жергілікті тілші Өмірбек Мәдет. Шортанды енді бұл 1939 жылы құрылған аудан. Бұл Шортанды ауданының негізгі жаңағы құрылу тұрғындарының себеп құрамы жаңағы өткен ғасырдың 30-шы жылдарындағы репрессия тұсында қоныс аударушылар жаңағы күшпен келушілердің халықтарының жаңағы негізінен құрылып отыр ғой. Бірақ десе де бұл ауданында бұрыннан жаңағы жергілікті тұрғындар тұрған жер су атаулары әрине бар. Бұл қазақтың жері болғандықтан, қазақтың даласы болғандықтан ондай атау жер су атаулары бар. Мысал алатын болсақ, енді мына Астанаға жақын Бозайғыр ауылын алайық. Бұл Бозайғыр ауылы жаңағы Бозайғыр көліне байланысты аталып отыр. Аңыз бойынша бұл көлдің бойында бір бай адам жаңағы жайлап жүрген, сол байдың Бозайғыр деген керемет жылқысы болса керек аты. Жаңағы сол жылқы сол көлге батып кеткен себептен жаңағы Бозайғыр аталды деген аңыз бар. Шортанды ауданы қасиетті жерлерге, мәдени ескерткіштерге өте бай. Солардың бірі құлагер ескерткіші. Ол Нұрсұлтан Көкшетау автожолының бойында орналасқан. Қазақ халқының жарық өкілі Ахан Серінің сүйікті атына қойылған ескерткіш жайында жергілікті кітапханашы Ләти Хайролдағызы айтып берді. Сол Шортанды ауданымызда қасиетті жерімізден қазір 4 ерекше қасиетті жеріміз бар. Атап өтсем, құлагер, бүркіт мүсіні, Жолымбет кенті шахтасы және халықаралық жерлеу орындары кеңінен таралып атыр. Атап айтқанда, құлагердің есін білеміз, жергілікті өзіміздің ақын, Ақан Сері атамыздың ерекше көзге түскен аты болатын. 5 жасынан бастап ол атты ерекше жорықтарға қосып, халықтың осы әлем таныған құлагер болып танылды. Өкінішке орай, біреу білсе де біреу білмейді ол құлагерді. Қазір осы Шортанды Көкшетау ортасында үлкен мүсіні орталық алаңы ашылған. Онда көптеген аламан бәйгелер, ат жарысы, көптеген шараларды өткізуге болады ол жерде. Өте ерекше орын болып табылды. Сондықтан осы құлагерді қасиетті мекен ретінде алдық. Ғашықтар мен жас жұбайлардың сүйікті орнына айналған ескерткіштердің бірі бүркіт мүсіні. Ол Шортанды ауылынан 7 шақырымдай жерде орналасқан. Бұл ескерткіш жастық пен сергектіктің, махаббат пен шынайы сезімді білдіреді, деп есептейді жергілікті халық. Ал бүркітті айта кететін болсам, біздің Шортанды ауданымызда 7 шақырым жерде орналасқан. Ол бүркіттің ерекшелігі жас отбасылар отау құрған кезде өздерінің бақытты және ерекше жұп болып көрінгілер келген мақсатта өздерінің армандарын орындасын деген бүркіт сияқты қалықтап ұшқысы келгендіктен сол қасиетті мекенге барып суретке түсетін болған. Шортанды жерінде 20-шы ғасырдың басында Наушан есімді шопан мекен еткен. Күндердің бір күнінде ен далада жарқылдаған жарық көріп, ерекше құбылыс жайында бәріне айта бастайды. Оны естіген геологтар барлау жұмысын бастап, алтын кен орнын тапқан. Осылайша 1932 жылы қаззолоты комбинаты Жолымбет кенішін салуды қолға алады. Жолымбет кенішінің шатқалы 1932 жылы Жолымбет кеніші құрылған кезден бастап, ол ауданның аты 20-шы ғасырдың басында Жолымбет деген ақсақалдың атымен аталып кеткен болатын. Әрдайым Наушан есімді шопан атамыз бұл жерде ерекше қасиетті жер бар екенін ескертіп, бұл таңға жайыпты мекен тұрғындарына жария еткен болатын. Қалшин бастаған іздеу партиясы Жолымбет кенішінде геологиялық зерттеулер жұмысына жүргізіліп, бұл жердің алтынын Наушан осы жердің ерекше құбылыс геологиялық жұмыстарымен зерттеу барысында іздестіру жұмыстарының нәтижесінде алтын кен орны болып табылған болатын.
Киелі әрі тарихи мекендерге толы Шортанды ауданының Жолымбет ауылында әулі ата өмір сүрген. Атақты емші дүниеден өткеннен кейін ол тұрған мекенге әулі ата мазары тұрғызылады. Жергілікті кітапханашы уақыт өте бұл киелі жер қуғын сүргінге ұшырағандар мен әскери тұтқындарды жерлеу орнына айналғанын айтуда. 4-ші халықаралық жерлеу орындарды айта кететін болсам, 18-ші ғасырдың басында Жолымбет ауылында әулі ата өмір сүрген. Оның қасиетті барын білген тұрғылықты жерлер ол кісіден ем алатын болған. Ол кісі дүниеден өткеннен кейін әулиеата мазарында мазарының жері көптеген адамдардың сиынатын қажылық орынға айналған болатын. 1946 жылы осы тарих туралы жергілікті сақшылардың орнының жанында жерлеуді сұраған болатын. Осылайша қуғын сүргінге ұшыраған мен әскери тұтқындарын жерлеу орнына қасиетті мекен болып айналған екен. Шортанды ауданының құрамында 9 селолық округі мен 2 кент бар. Ал оларға қарасты қаншама қазақ ауылдары тың игеру жылдарынан бұрын құрылған. Киелі ауылдардың тарихқа бай жерлері жайында Шортанды жаршысы газетінің қызметкерлері толығырақ айтып берді. Сонау тарихтың репрессия жылдарында Украинадан, Ресейден саяси тұтқындардың еріксіз жер айдалғандардың нәтижесінде біздің аудан пайда болған. Көптеген елді мекендер сол ен далада репрессия салдарынан ашылған. Ал оған дейін де қазақ ауылдары елді мекендер болған. Соның бірі қазіргі кезде дамудың даңғыл жолына түскен елордасы Астананың іргесіндегі Дамса ауылдық округі. Көне көз қариялардың айтуынша, бұл ауылдық округ атауын жанындағы Дамса өзенінен алады. Кезінде тоқтаған жолаушылар суын ішіп, тамсанып, дәмді су деп айтса керек. Содан Дамсу, Дамса кейіннен өзгертіліп, Дамса аталып кеткен. Одан кейін Қарадыр деген ауыл бар. Бұл да сол жаңағы аңыз бойынша бір байдың жайлауы болған. Осы жерде жайлап жатқан кезде халық арасына бір оба тарап, сол обадан сол байдың ерекше қастерлеп жаңағы өзі бар байлығынан артық көрген қызы сол оба жұқтырып сол жерде қайтыс болады екен. Сондықтан соны қойған жерді сол қара оба деп атап кеткен деген аңыздар бар. Енді бұл жаңағы нақтылы дерек бойынша аттар қойылған атаулар, жаңағы жерсу атаулары. Ал енді мына жерде тағы бір тарихи атаулары бар, жерлер бар, бірақ қазір олар орысша аталып жүр. Мысалы, Егемен деген ауыл бар. Бұл кішкентай ғана ауыл, қазір 7-8 ақ үй қалды. Ал бұрын бұл жерде үлкен жайлау болған деседі. Бұл жерде үлкен көл болған деседі. Тағы да бір үлкен байдың жайлауы болған деседі. Осы жердің негізгі атауы, бұрынғы атауы егіз қыз екен. Себебі егіз қыз деп атау себебі сол жерді жайлайтын байдың егіз қызы болса керек. Сол егіз қызы сол көлге тағы да батып кетіп, сол себептен сол көлдің атауы егіз қыз деп аталыпты. Енді бұл арқаның даласы қашаннан тарихтан белгілі болып, жаңағы жайлау болған жер болған себептен бұл жерде жаңағы байлардың жаңағы сондай атаулар қалып отыр ғой енді. Ақмола облысындағы Сталин ауданының ұлғаюына байланысты Шортанды ауданы құрылған. Ауданның Шортанды деп аталуына қатысты жергілікті тілші Өмірбек Мәдет өз деректерін келтіруде. Ал енді менің естуім бойынша жалпы бұл Шортанды деген атау, бұл негізінен бұл ауданның негізгі аталу себебі жаңағы бұл Шортанды емес деп өзім ойлаймын. Енді тарихи жаңағы архивтік мұрағаттық зерттеулерге қараған кезде бұл жерде сорлы көл болған десек, сол көлдің атауына байланысты Шортанды болуға тиісті болатұғын. Ал қазір бұл Шортанды аталып жүр. Енді негізгі тарихи менің естуім жаңағы үлкен қариялардан естіген негізгі деректерім осындай. Ал енді мықты көл бұл жерде бұл алғаш жаңағы аталған кезде дау туындаған әрине оны жаңағы аномастика біздің аудандық зерттедік деді. Бірақ жалпы бұны қазақи сөйлем құрылымына қарасаңыз да жаңағы мықты
көл деп аталып тұр да, бұл көлдің мықтысы дейтін болмайды ғой, бұл жалпы негізгі былай логикалық қарап көрсеңізде де көлді мықты деп атауға келмейді. Менің ойымша бұл мөкті көл, мөкті көл. Өйткені көлдің жағасында мүк өсетін себептен, мүк болатын себептен бұл мөкті көл деп аталуға тиіс деп ойлаймын. Биыл Шортанды ауданының 80 жылдық мерейтойы атап өтілді. Егемендіктің арқасында жоғалғанымыз табылып, өшкеніміз жанып жатыр. Бүгінде еліміздің экономикасы дамып, халқымыздың жағдайы жақсарып жатқандығы бабаларымыздың маңдай терімен төккен қанының арқасы. Біз еш уақытта тарихты ұмытпауымыз керек. Соны өсіп келе жатқан ұрпақтың бойына сіңіру біздің басты мақсатымыз, дейді аудандық орта мектептің ұстазы. Шортанды ауданының тарихы өте терең. Қазіргі кезде дәл өз Шортандының 2018 жылғы жүргізген санағы бойынша 4621 мыңнан астам халық тұрады. Бұнда халықтар әртүрлі ұлттар өкілдері тұрады. Өте жақсы, тату-тәтті бір-бірімен араласады. Сонымен қатар Шортанды ауданының 3 мектеп бар. Соның ішінде бір қазақ мектебі, екі орыс мектебі бар. Қазақ мектебі 1998 жылы құрылған. 3 балабақшасы бар, өте қазіргі дамып келе жатыр. Енді өзінің белесін алып, биыл ауданымызға 80 жыл болады. Осы тарихымызды терең мағынада оқушыларымыз біліп жүрсін, өзінің қандай ауданда тұратынын, Көкшетауға жақын, Бурабайға жақын өте байымыз. Шортандылық суретші Бектас Кәрім туған ел ұғымын басты мәселенің қатарына қойып, оны қағаз бетіне түсіріп суреттеуді әдетке айналдырған. Шынында бүгінгі таңда біздің халқымыз үшін ежелден келе жатқан біздің салтымыз бен дәстүріміз, мәдениетіміз, біздің ұлттық кодымыз екені анық, дейді ол. Мен өзім болғанда сол енді мына қазақ салты картинамда сол салт-сана дәстүрін дәріптеп, соның өткен қазақ өміріндегі күнделікті тірліктегі жаңағы бейнелерді көбірек сол картинамда салып жүрім. Ұлттық жаңағы дәстүрді көбірек тақырып қалып көбірек саламын. Сонымен қатысам, сонымен жұмыс жасаймын. Қазірде де мына кабинетте тұрған картинаның бәрі де осы тақырыбы міне көзге ұрғандай болып, өзіміздің халықтың қазақ өмірі тақырыптың бәрі сондай неде. Көбірек сол үлкен адамдардың портретін саламын. Соғыстерді енді қазақ дәстүрінде қандай бейнелері болды, сол жайында картиналарымның тақырыбына кіргізіп салып жүретін осындай адамын. Мал сүйегінен де жұмыс жасап жүрміз соңғы жылдарда. Осымен де көрмелерге қатысып, бертінге дейін орыс басқа ұлттар көбірек мекен еткен. Бертін 90 жаңағы 2000 жылдар кезі ғой деймін, соған дейін енді орыстар көбірек мекен еткен екен. Оба тұста бір екіден үштен ғана бір қазақ тұрғылықты, қазақ ауылдар бапты да, көп қазақ болмаған. Одан кейін енді қандастар анда-мында да келді, өзбек, моңғолдан деп көбейді. Қазір енді көбісі енді мына ауылдарда да тарап орналасып жатыр, малшылықпен айналысады. Өткенсіз бүгін жоқ, бүгінсіз болашақ жоқ. Әрбір қаланың, ауыл мен қоныстың өз тарихы, өзіне тән тағдыры болады. Шортанды елі қазақ мәдениетінің шамшырағы болуымен қатар, елбасының стратегиялық бағыттарын жүзеге асыруда өнеге таныта беретіндігін дәлелдеуде. Ал ұлттық сананың қалыптасуы да ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мен ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақалалары сүбелі үлестерін қосып келеді.